Өткен жылды қорытындылап, әкімдер баяндама жасауда. Өз кезегінде бүгін Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мұңбұлақ ауылдық округінің әкімі баспасөз алаңына келіп баяндама оқыды. Баяндамаға сүйенсек, Мұңбұлақ ауылдық округі бойынша екі елді мекенде жалпы 822 аула 4536 тұрғын бар. Округ бойынша 364 өзге ұлт өкілдері тұрады. Ауыл шаруашылығы саласы бойынша Мұңбұлақ ауылдық округі бойынша 2023 жылға 130 шаруа қожалығы тіркелген, оның ішінде барлығы бүгінгі күнге жұмыс істеп тұр. Баяндамашының айтуынша, 2023 жылдың 12 айының қорытындысы бойынша шаруа қожалықтар мен жеке тұрғын үйлердің мал санын қосқанда барлығы 2498 бас мүйізді ірі қара, 8800 бас ұсақ мал, 752 бас жылқы, үй құсы 4740 тіркелген. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы шаруа қожалықтарынан жерлері 9864 гектар, оның ішінде 6042 гектар егістік, көп жылдық екпелер 23 гектар, шабындық 3 гектар, жайылым 3796 гектар және басқа да жерлер. Өткен жылдың көктемгі және күзгі дала жұмыстары да назардан тыс қалмады. Көктемгі және күзгі дала жұмыстары бойынша бізде 2023 жылы 300 гектар бидай дақылы егілді, 1600 гектар арпа дақылы, 1206 мақсары, сонымен қоса 20 гектар дәндік жүгері, картоп 233, көкөніс 260, 315 жоңышқа гектар егіліп, орташа өнімділік алып отыр. Жоспар жалпы толығымен орындалды. Кәсіпкерлік саласына келсек, жалпы округ бойынша 270 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген екен. Оның ішінде 2 жауапкершілігі шектеулі серіктестік, 3 ауыл шаруашылық өндірістік кооператив, 130 шаруа қожалық, 135 жеке кәсіпкерлер болып отыр. Осы кәсіпкерлік субъектілерінде 292 адам жұмыспен қамтылған. Сонымен қатар 8 азамат бастау бизнес сертификаттарын алып, нәтижесінде 5 ересек 3 жас 1380 мың теңгеден қайтарымсыз грантқа ие болыпты. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.